Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар. Онымен таныстыратын мен Талант Айымбетов, сурд аударма қызметінде Айткүл Садықова. 1996 жылы негізі қаланған демократияны тарату орталығының бастамасымен семинар-тренинг ұйымдастырылып, сайлау кезіндегі басты талаптар айтылды. Жиынға үкіметтік емес ұйым өкілдері, саяси партия мен үміткерлердің бақылаушылары қатысты. Басты мақсат оларға сайлауды бақылаудың тәсілдері мен жолдарын үйрету. Осы негізде жұмыс барысында жиі кездесетін сауалдарға жауап беретін арнайы кітапша әзірленді. Онда кез келген жағдайдың заң аясындағы шешімі көрсетілген. Бұл бақылаушыларға көмекші құрал болмақ. Семинарға қатысушылар белгілі саясаткер Дос Көшімге сауалдарын қойып пікір білдірді. Айта кетейік, сайлау процесінің азаматтық қоғам тарапынан бақылануын сауатты жүргізуге арналған жиын еліміздің әр аймағында ұйымдастырылуда. Бізге мысалы белгілі бір ғана бағытта, немесе белгілі бір ғана кандидатты қолдау емес, осы сайлауды бақылау деген барлық ұйымдардың бәрінің адамдарын, өкілдерін дайындап кету. Себебі сайлауды бақылау бұл жеке бір партияның жұмысы емес, бұл бүкіл халықтың жұмысы, әсіресе бұл азаматтық қоғамның жұмысы. Сондықтан сауатты, заңды жақсы білетін, өзінің құқын жақсы білетін, міндеттерін жақсы білетін бақылаушылар бұл сайлаудың ашықтығы мен жариялығын қамтамасыз етеді деп ойлаймыз. Елімізде кезектен тыс президент сайлауы алдындағы үгіт насихат шаралары жалғасуда. Қазақстан Республикасы президенттігіне үміткер Қасым Жомарт Тоқаевтың облыстағы үгіт насихат шараларына 1500 адам жұмылдырылды. Бүгінгі күнге дейін үгіт насихат жұмыстарына келген ақпараттық материалдардың 81% таратылды. Үгіт баспа материалдары кандидаттың сайлау қоры қаражаты есебінен әзірленген. Үгіт насихат жұмыстары аясында есіктен есікке акциясы өткізілуде. Шара барысында сенімді өкілдер 28060 үйді аралап, әрбір отбасына арнайы түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев жеке ұсынысы бойынша бірге хэштегмен жалпы ұлттық акциясы жүргізіліп жатыр. Акцияның негізгі мақсаты кандидаттың сайлауалды бағдарламасына тұрғындардың қосымша ұсыныс пікірлерін, тың идеяларын жинақтау. Бірге акциясы аясында тұрғындардың ұсыныс тілектері жазылған 11368 дана бланкілер жинақталды. Сайлаушылардың ұсыныс тілектері республикалық қоғамдық штаб сайтының Тоқаев 2019 кезет арнайы бөлімінде, ал әлеуметтік желілерде бірге хэштегі бойынша жүргізіліп жатыр. Елордада әуесқой футболшылар арасында көктем 2019 турнир өтті. Салауатты өмір салтын насихаттау мақсатын ұйымдастырылған жарысқа Коммунистер партиясынан жастары командасы қатысты. Ал кандидат Жамбыл Ахметбеков ойыншыларды турнирдің ашылуымен құттықтап, спорт заманауи қоғамның маңызды саласы және оның дамуының кепілі екенін айтты. Сондай-ақ үміткер Коммунистер партиясы қазақстандық саясаттың бел ортасында еңбек адамы, оның өмірі, зияткерлігі, мәдениеті және елге қызмет етуге деген ұмтылысы болуын талап етуді жалғастыратын мәлімдеді. Кездесуде жастар мен CLC United командалары тең түсті. Противодействие деструктивным течениям в интернет. Біз жастарды интернетке тәуелділіктен алшақтатқымыз келеді. Интернетке шығатын деструктивті мазмұндағы материалдар ұлтаралық және конфессиялық араздық тудыруы мүмкін. Ал спорт адамдарды олардың шығу тегі мен дініне қарамастан біріктіреді. Сондықтан бұл интернетке тәуелділікпен күрестің тиімді жолы. Коммунистер партиясы бұқаралық спортты дамытып, жастарды салауатты өмір салтын сақтауға шақырады. Өз талыңды отырғыз. Президенттік үміткер Төлеутай Рахымбековті қолдау мақсатында дәл осындай атаумен экологиялық акция ұйымдастырылды. Оның аясында еліміздің түкпір-түкпіріндегі белсенді жастар ағаш егіп, қала көшелерін жасыл желекке бөледі. Төлеутай Рахымбеков өз бағдарламасында жастар тәрбиесіне ерекше мән берген болатын. Осы тұрғыдан экологиялық акцияның маңызы ерекше дейді үміткердің аймақтық штаб өкілдері. Шараға қатысушылар өз шаһарларын көгалдандырумен қатар парктер мен қоғамдық орындарды тазалады. Бұған қоса ауыл партиясы атынан саяси науқанға қатысатын кандидаттың бағдарламасымен танысты. Шынымен айтсақ, ауылдың тағдыры біздің өзіміздің қолымызда, өшпей кетіп тұрғанда урбанизацияны тоқтату керек. Сондықтан біздің ауыл партиясының негізгі мақсаты да сол, идеологиясы да сол. Сол идеологияны біздің кандидатымыз құптап отыр. Және де өзінің идеологиясын жақындағанда шыққан бағдарламасында қосып айтып кеткен болатын. Сондықтан бұл өте менің ойымша және жастар қанатының ойынша өте дұрыс нәрсе.
Ақжол партиясы үгіт насихат шараларына еріктілерді тартты. Олардың көмегімен президенттік үміткер Дания Еспаеваның бағдарламасын халыққа кеңінен таныстырмақ. Елордада 40-тан астам ерікті жұртшылық көп жүретін орындарда үнпарақтары мен кітапшылар таратуды бастап кетті. Мұндай шаралар еліміздің барлық аймағында өткізіледі. Жалпы Ақжол партиясының атынан президент сайлауына түскен Дания Еспаеваның бағдарламасы негізінен кәсіпкерлікті дамытуды көздейді. Кандидат экономиканың тұрақты дамуы үшін адал бәсекелестік пен жаппай кәсіпкерлік жандануы тиіс деп есептейді. Кандидатымыздың үгіт-насихат жұмысын таратудамыз қазір. Біздің волонтерларымыз бүгін 4000-ге жуық біздің материалдарымыз бар, қолдан қолға тарататын буклеттер. Бағдарламасы біздің кандидатымыз соны тарату үстіндеміз, қазір жұмыс жасап осы хан шатырдың маңайында жұмыс жасап жатырмыз. Ел президенттігіне үміткер Әміржан Қосановтың сайлауалды штабының мүшелері елордада үгіт-насихат жұмыстарын жалғастырып жатыр. Штаб өкілдері бағдарламаның негізгі бағыттары жазылған үнпарақтарды таратуды қайтадан қолға алды. Кандидаттың ұстанымдарын барынша көп адамға жеткізу үшін бұл іске еріктілер мен жергілікті белсенді жастар да тартылды. Олар тұрғындарға насихат парақтарын ұсынып қана қоймай, Әміржан Қосановтың сайлауалды платформасына қатысты қосымша ақпарат берді. Ұлт тағдыры қозғалысының атынан сайлауға түсіп жатқан үміткердің кандидатурасын қолдау үшін барлығы 800 мыңға жуық үнпарақ әзірленіпті. Қала бойынша Әміржан Қосановтың сайлауалды үгіт насихаттарын жүргізудеміз. Біз осындай тарататын түсіндірме қағаздары, яғни ұлт сайлауалды платформасын таратып жүрміз, және де жабыстырма жұмыстары бар, осындай жұмыстар жүргізудеміз. Таргетируется на определенную аудиторию. Біздің мақсатты аудиториямыз бар. Сондықтан кейбір алыстағы аудандарға жолымыз түсе бермейді. Бұл жерде 6 бағыттың негізгілері жазылған. Еңбек адамдарының құқығын қорғап, жеке және ұжымдық келісім шарт жасау бойынша тиянақты шаралар жасалуы тиіс. Бұл тұрғыда қандай жұмыстар істеліп жатқанын президенттік үміткер Амангелді Таспихов Қарағандыда өткен медицина саласы жас мамандардың форумында айтып берді. Жастар сенім серпін деген тақырыппен өткен басқосуға еліміздің барлық өңіріндегі медицина саласында қызмет етіп жүрген жас мамандар шақырылды. Сондай-ақ Амангелді Таспихов сантехника құралдарын шығаратын зауыт жұмысшыларымен кездесті. Негізгі міндет еңбек адамына жағдай жасау. Сондықтан Амангелді Таспиховтың республикалық қоғамдық штабында салалық кәсіподақ ұйымдарының өкілдері өндірістік кеңес құрудың мән-жайын талқылады. Елімізде 1500-ден астам адам жылына жарақат алады жұмыстан. Мүгедек болып қалады. 200-ден адам жыл сайын жұмысқа үйіне қайтып оралмайды жұмысқа кеткеннен там. Сонда жағдайлар жиі болып қалады. Сондықтан соның бәрін алдын алу мақсатында заң түрде реттеу керек деп есептейміз. Жұмыс берушілердің жауапкершілігін бұл мәселеде күшейту керек. Қазақстан президенттігіне үміткер Сәдібек Түгел Шучинск қаласының тұрғындарымен кездесіп, сайлауалды бағдарламасымен таныстырды. Кандидаттың тұғырнамасында ұлы дала мәдениетін жаңғыртып, ұлттық құндылықтарды ұлықтауға басымдық берілген. Сәдібек Түгел атадан балаға жалғасып келе жатқан асыл қазынамызды ұрпаққа мирас ету міндетіміз деп санайды. Сондықтан ұлттың тірегі саналатын ұлттық құндылықтарды мектеп бағдарламасына енгізіп, бірінші сыныптан бастап оқытуды ұсынды. Әрбір азамат ана тілі мен дінін, оның тарихын, мәдениетін, өнерін, салт-дәстүрін, рухани мәдени мұраларын, ұлтын ұлықтаған ұлы тұлғаларды біліп, қастерлеп өсуі қажет дейді Қазақстан президенттігіне кандидат Сәдібек Түгел. Біз жастарды қалай тәрбиелесек, ертең болашағымыз солай болады. Бірінші сыныптан бастап, жаңағы жоғарғы оқу орындарына дейін жаңағы жастардың бойына сіңіру керек. Әр ұлттың өзінің тән ұлттық менталитеті болады, ұлттық салт-дәстүрі болады. Соларды жастарымызға жеткізуіміз керек. Үміткерлер сайлауалды үгіт-насихат жұмыстарын 8 маусымға дейін жалғастырады. Тікелей эфирде жаңалықтар. Қазал ауданында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және мемлекеттік қызмет сапасын арттыру мәселелері бойынша қоғамдық кеңес отырысы болды. Жиынға облыс бойынша мемлекеттік қызмет істері департаментінің мамандары қатысып, тұрғындарға түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Елбасы өз сөзінде мемлекеттік қызмет көрсету бұл еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуының негізгі көрсеткіші деген болатын. Қазалда осыған орай мемлекеттік қызмет сапасын арттыру бағытында біршама жұмыстар атқарылуда. Мәселен, аудан бойынша жыл басынан бері 109 қызмет түрі бойынша 12667 қызмет көрсетілген. Бұл өткен жылға қарағанда 17% артқан. Жыл басынан бері тұрғындарды электронды үкімет порталы арқылы қызметтерді алуды насихаттау мақсатында
аса бүктемелер таратылса, аудан әкімдігі интернет ресурсында 13 түрлі видеороликтер орналастырып, Айтеке би кентінің орталық алаңында ЛТГ-дан қоғамдық көпшілік орындарда көрсетілді. Сонымен қатар Айтеке би кенті мен Қазалы қаласында және ауылдық округтердің орталық көшелінде 21 цифрлы агент орналастырылды билбордтар. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және болдырмау мақсатында түрлі шаралар өткізілуде. Десе де өткен 3 айдың ішінде жемқорлыққа қарсы 5 қылмыстық іс тіркелген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл әрекетінде қазір бүкіл қоғамдық қарсы иммунитет қалыптастыру мақсатында жұмыс жасалып жатыр. Дегенмен де мемлекеттік органдарда мемлекеттік қызметкерлердің әлі де құқықтық негізге бой беретіндігін әлі де кейбір жаңағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мақсатында қарсы жұмыс жасау практикалық шараларда төмендік байқалып тұрғандығын айтуға болады. Қоғамның дертіне айналған жемқорлықтың алдын алу мақсатында арнайы лекторлық топ құрылып, ауыл-ауылды аралап жүр. Олар халықпен кездесіп, түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Облыс бойынша мемлекеттік қызмет істері департаменті мен аудан әкімдігі сондай-ақ бос жұмыс орындарының жәрмеңкесін өткізді. Бұл жәрмеңкенің мақсаты азаматтарға бос жұмыс орындарына қолжетімділікті, сонымен қатар мемлекеттік көрсетілетін қызметтер бойынша толыққанды ақпарат беру болып табылады. Оннан аса мемлекеттік қызмет көрсету ұйымдары өз қызметтерін беруде. Жәрмеңкеде ырза акционерлік қоғамы, сыр маржаны жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және даму жұмыспен қамту жеке орталығы 60-тан астам бос жұмыс орындарын ұсынды. Аға күзетшілер, сосын күзетші, супервайзер, жүргізуші осы бос орындарға қазір таңда сұраныспен келіп тұрмыз. Көбінесе мына сырт жақтан бос орындарға келеміз, сыртқы қалалардан. Мұнай компанияларының, оның ішінде сол жердегі күзет компаниялары. Неге себебі біздің Қазалы ауданында жұмыс көзі аз болғандықтан біз сырт жақтан бос орындарды мына 19 жас пен 59 жас аралығындағы ер азаматтарды, әйел азаматтарды, қыз балаларды жұмысқа қамтимыз. Шара барысында тұрғындарға электронды үкімет порталы арқылы көрсетілетін мемлекеттік қызметтерді алу тәртібі мен олардың тиімділігі туралы түсіндірілді. Әкімдер Жолтаев, Бөгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан. Қызылорда гарнизонының барлық өрт сөндірушілері түнгі мезгілдегі тактикалық дайындықтарын пысықтады. Кезекті оқу-жаттығу жиыны темір жол ауруханасында болды. Түнгі сағат 10. Өрт байланысының басқару орталығына темір жол ауруханасынан өрт шықты деген дабыл түсті. Мамандар оқиға орнына 6 минутта жетті. Дереу қызыл жалынды ауыздықтауға кірісті. Өрт 3-ші қабаттағы тұрмыстық техникалар сақтайтын бөлмеден шыққан, қазір тілсіз жолдан шыққан улы түтін барша 3-ші 4-ші қабатты алып жатыр. Өрт сөндірушілер әпсәтте жалын ошағын анықтады. Ғимарат іші көк түтін, өрт аумағы ұлғайып барады. Сондықтан науқастарды терезе арқылы 4-ші қабаттан шығаруға тура келуде. Төтенше оқиғадан зардап шеккен 2 адамға медициналық көмек көрсетілді. 13 адам эвакуацияланды, өрт сөндірілді. Оқу-жаттығу жоспарға сай өтті. Жедел жәрдем және полиция қызметкерлері жұмылдырылып, электросет қызметкерлерінің күшімен тоқ қажатылып, 38 минутта ауыздықталып, 43 минутта толығымен өрт ошағы жойылды. Оқу-жаттығуымыздың негізгі мақсаты жауынгерлік дайындығымызды арттыру мақсатында түнгі мезгілдерде адам көп шоғырланатын мекемелердегі өрт ошақтарында адам өмірін құтқару мақсатында осы оқу жаттығуымызды өткіздік. Тілсіз жаудан төнетін қауіпке төтеп беретін құтқарушылардың дайындығы пысықталған оқу жаттығуға 9 техника мен 75 қызметкер жұмылдырылды. Әділжан Бердек, Бекболат Авден, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Басқа да ақпараттар. Биыл мемлекет және қоғам қайраткері, социалистік еңбек ері, Ұлы Отан соғысының ардагері Исатай Әбдікәрімовтің туғанына 96 жыл. Осыған орай қайраткер есімімен аталатын Қызылорда аграрлық техникалық жоғары колледжінде еске алу шарасы болды. Кездесу барысында колледж студенттері тау тұлғаның ғұмыры мен өнегелі еңбек жолымен жақынырақ танысты. Заманның бір туар азаматы Исатай Әбдікәрімов 1923 жылы Жаңақорған ауданының Өзген топырағында дүниеге келген. Ауыл баласы жастайынан тағдыр тауқыметін тартып, жастықтың жалынымен 18 жасында сұрапыл соғысқа аттанған. Майдан шебінде жүріп, Мәскеу, Тула, Калуга бағытындағы ұрыстарға қатысып ерлік көрсеткен. Елге оралған соң 1946-1948 жылдары Жаңақорған аудандық комсомол комитетінің екінші хатшысы, Қармақшы аудандық комсомол комитетінің бірінші хатшысы қызметтерін атқарды.
алды. 1972-1978 жылдары Қызылорда облыстық партия комитетінің бірінші хатшысы лауазымында болды. Исатай Әбдікәрімов 1978-1979 жылдары Қазақ КСР жоғарғы кеңесі президиумының төрағасы атанды. Іскер ұйымдастырушы партия жұмысын ілгері бастырып, жауапкершілікті істе қайраткерлігін таныта білді. Ел үшін еңбек еткен арда заматтың өмірі мен қызмет жолын ұлықтау мақсатында өткен шарада естеліктер айтылды. 72 жыл кегеннен бастап, мына қарсынан осы здание салуға үлкен үлес қосты, секретар обком болып тұрғанда. Осы политехникум бітірген адамдар, кандидат, доктор наук, мынау Ленинградта оқыған жігіттерді білемін. Міне, осы айналып келгенде Исекең облысқа, қалаға жасаған еңбегі көп. Бұл шараны биылғы жылдан бастап біз ауқымын кеңейтуді ойлап отырмыз. Өйткені шын мәнінде өз кезінде елдің елеулісі болған өзіндік азаматтың орны ерекше. Еңбек етуде мысалға елді, жерді ортасыке ұйымдастыра, ұйыстыра білген, еңбек еткенде адал, таза болған, білімді, білікті болған осындай азаматтардың өмір жолын кейінгі ұрпаққа үлгі ете отырып, біз алдағы болашақ өмірге жарқын жол саламыз деп ойлаймын. Жиында студенттер өңір дамуына өлшесіз үлес қосқан тау тұлғаның ғибратты ғұмырынан мол мағлұмат алды. Еңбегін бағалар елі, қадірін білер халқы барда нар тұлғаның қадірі аласармайды. Елігай Асылбек, Бауыржан Қожамұратов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Ізгі амалдардың еселенетін айда қала мешіттері мен зекет қоры қайырымдылық шарасын өткізді. Акция барысында әлеуметтік жағынан аз қамтылған және мүмкіндігі шектеулі 200 жанға азық-түлік өнімі үлестірілді. Сауапты іске мешіт имамдарынан бөлек зекет қорына қаражат аударған кәсіпкерлер мен қайырымды азаматтар да атсалысты. Шараны ұйымдастырудағы мақсат игілікті іс арқылы көпшілікті сауапты шараларға жұмылдыра отырып, мұқтаж адамдарға көмек беру, дейді мешіт имамдары. Шын мәнінде мына ислам діні әрдайым мына қоғамның пайдасына, елдің игілігі жолында жұмыс істеуге бізді ұмтылдырады. Дін қызметкерлері әрдайым қолдан келіп жатқан жақсылықтың бәрін еліміз үшін, жеріміз үшін, мына асыл дініміздің имандылықтың көркеюі үшін, дұрыс ұрпақтың өсіп жетілуі үшін қолдан келген көмегін жасайды. Мешіттегі ағаларға көп-көп рахметімді айтамын. Өйтсе мен жалғызбасты анамын, екі балам бар, Қызылжармада тұрамын. Осындай раш киім ай екі үш беріп жатыр, көп-көп рахметімді айтамын, осындай болып тұрса екен деймін. Педагогика ғылымдарының докторы, академиялық Әли Мүсіліптің туғанына 78 жыл. Осыған орай нөмірі 101 мектебі лицейде Әли ата қалдырған Сара жолдың ізімен атты салтанатты шара болды. Онда халықаралық республикалық олимпиадалардың жеңімпаздары арнайы медальдармен марапатталды. Ғұмырын білім ғылымға арнаған ұлағатты ұстаз Әли Мүсіліповтың есімі елге етене таныс. Ол орта арнаулы оқу орындарының оқыту жүйесіне еңбекпен тәрбиелеу методикасын енгізген ғалым. Сыр педагогикасына соны серпін әкелген Қазақстан Республикасы білім беру ісінің құрметті қызметкері. Ұстазы үзеңгілес әріптестері мен шәкірттері күні бүгінге дейін үлгі тұтады. Әли Мүсіліпұлы заман талабына сай жаңашыл, өзіне де әріптестеріне де қатаң талап қоя білетін, адамгершілігі жоғары, принципшіл жан еді, дейді зайыбы Гүлбарам Сәдуақас. Үлкен педагог, доктор, педагог жылдар докторы, өмір бойы осында жаңағыдай қайткенде білімді жақсартамыз дегенді ол тек қана практика жүзінде ғана емес, ол іс жүзінде, ғылым жүзінде дәлелдеген кісі. Қатты қуантырды, бұл мектептің оқушылары осы атасына бұлды лайықты еңбек етіп жатыр екен. Әли Мүсіліповтың қаламынан 8 монография, 12 оқу құралы және 120-дан астам ғылыми әдістемелік мақалалар жарық көрді. Ол еңбектері әлі күнге дейін маңызын жойған жоқ. Салтанатты жиында білім додаларында жеңіс тұғырынан көрінген оқушылар Әли Мүсіліповтың арнайы медальмен марапатталды. Биыл мектептің 50-ге жуық оқушысы халықаралық республикалық олимпиадаларынан жүлделі оралған. Астанада өткен ғылыми жобадан 2-ші дәрежелі диплом иегері атандым. Мамандығымды қорғап, яғни журналист болғым келеді тақырыбында. Өзімнің зерттеген, осы журналистика саласы бойынша зерттеген ақпараттарымды жинап, өзім жазып өткіздім. Ғылыми практикалық конференциясында құнды ғылыми жобам, құрма құндылығы атты ғылыми жобамда бас жүлдені иегеріп, Дубай қаласына жолдама алдым. Бұл құрманың қасиеттері атты ғылыми жобамда мен құрманың пайдалы жақтарын және де құрманың қандай дәрі, қандай ішіндегі Б1, Б2 дәрумендерінің пайдалы жақтары бар екенін
Ұлығымен ұлағаттылығы қатар жүрген ұстаздың есімін ұлықтау шаралары алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Аида Мұхтар, Шыңғыс Абаев, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы. Жаңақорған ауданында Сыр елінің құндылықтары атты жылжымалы мәдени демалыс кешенінің облыстық байқауы болды. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы аясында қолға алынған шаралар аясында ауданның дамуына еңбек сіңірген тұлғалардың есімдері ардақталды. Мәдени демалыс кешендер байқауы қазақ кісіріне еңбек сіңірген ауыл шаруашылығы саласының қызметкері, екі мәрте еңбек қызыл ту орденінің иегері Зұлпықар Мұсахановты еске алуға арналды. Зұлпықар Мұсаханов 50 жыл бойы дүре тимеген Түкіскен массивін игеруде ерекше еңбек сіңіріп, Келінтөбе Төмен Арық каналдарын қазуға атсалысқан. Түкіскен алқабын түлетіп қана қоймай, егіс саласындағы суландыру жүйесін қалыпқа келтірген бірден-бір азамат. Алдымен арда азаматтың өмір жолы мен жетістіктерін топтастырған көрме көпшіліктің назарына ұсынылды. Мұсағанов Зұлпықар ағамыз уақытында қызмет істеп, ауыл шаруашылығын басқарды. Қазалы шиелі мен Жаңақорған ауданы екеуі қосылған уақытында олар Зұлпықар ағамыз Қазалы Қармақшы ауданында жұмыс істеді. Көп жылдар еңбек етіп, мынау Жаңақорған ауданындағы үлкен құрметті азаматтың біреуі болатын. Бұл күні Лотан соғысының ардагері Айтмағамбет Нақыпов атындағы сценаристердің жабық байқауы қорытындыланды. Берлинге танкімен кірген қазақ аталған Айтмағамбет Нақыпов 9-шы гвардиялық механикаландырылған ерекше танк полкінде көздеуші болған. Майдангердің өмір өткелдерін өскелең ұрпаққа насихаттауды көздеген сайыста сырдариялық Жанат Шайзадаеваның мерейі үстем болды. Біз жас ұрпаққа Айтмағамбет Нақыповтың осы жеңіс жолында көрсеткен еңбектерін жастарға насихаттау ретінде сценарийге осы кісіге арнаулар жазып, сценарийді өз дәрежесінде жаздым деп ойлаймын. Мына ұйымдастырып жатқан алқасына көп-көп рахмет айтамын. Өте жақсы жоғары деңгейде өткізілді. Ал 6 жылжымалы мәдени демалыс кешенінің ұжымы қатысқан байқау 3 кезеңді қамтыды. Аймақтың Шалғай ауылдарының тұрғындарына арнап концерттік бағдарламалар әзірлейтін ұжымдар таныстырудан соң жылжымалы кешен жөнінде шағын бейнероликтерін ұсынды. Елдің ықыласына бөленген өнерпаздар ән мен жырдан шашу шашты. Байқауға жалпы 6 команда қатысып жатыр. Әр ауданда бір-бір команда бар. Байқаудың ерекшелігі бізде жалпы 173 клуб кәсіпорындары болса, осы мәдени сол клуб кәсіпорындардағы 13 мәдени демалыс кешеніміз бар. Бұл мәдени демалыс кешенінің негізгі міндеті бізде Сыр өңірінде 35 ауылдық жерлер аз тұрғындар қамтылған және мәдениет ошақтары жоқ ауылдық елді мекендер бар. Соларға мәдени рухани қызметін мемлекетте қандай жаңалықтарымыз болып жатыр, мемлекетіміз қалай дамып жатыр, осындай үлкен-үлкен дүниелерді көрсету үшін осы мәдениет ошағы жоқ жерлерге барып мәдени кешен қызметкерлері қызметін көрсетеді. Қазылар алқасының шешімімен жүлделі бірінші орын Жалағаш ауданының Намат командасына бұйырса, бас жүлдені Қазалы ауданынан келген Жібек жолы Қазалы жылжымалы мәдени демалыс кешені иеленді. Еламан Жаматов, Асқар Тажиев, Бекболат Әбденов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан. Кикбоксингтен 2003-2004 жылы туған жасөспірімдер арасындағы ел чемпионаты өз мәресіне жетті. Облыс орталығында өткізілген дүбірлі додада республикамыздың барлық аймағынан жиылған 300-ге жуық жас спортшы шеберлік байқасты. Сыр төріндегі ел біріншілігінде әр аймақтың үздік спортшылары бас қосты. Шаршы алаңда шеберлігі сынға түскен жастар фул контакт және лоу кик бөлімдері бойынша күш сынасты. Олдар 14 салмақ бойынша мықтылық байқаса, бұрындылар 6 салмақта жүлделі орындар сарапқа салды. Әр өңірдің үмітін арқалаған жарты спортшылар арасында әлем, Азия чемпионаттарының жүлдегерлері бірнеше дүркін ел чемпиондары бар. Солардың бірі қыздар арасында 56 келіде сынға түскен Назым сатып алды. Өз салмағында теңдессіз болған бұрымды ел чемпион атағын жеңіп алды. Түркістан облысы, Леңгір қаласы Момынай ауылынан келдім. Мен бұл кикбоксқа қатысып жүргеніме 3 жылдан асып кетті. Бұдан алдыңғы жарыстарда мен облыстың нелерінен жарыстарының жүлделі орындарды иеленіп жүрдім. Алдыңғы жылы 2018 жылы 52 килограмм салмақ дәрежесінде бірінші рет қазақстан чемпионы атадым. Ал енді осы Қызылорда қаласында бүгін 56 килограммда ойнадым. Сондықтан қуанып тұрмын, 56 килограммда осы мен Қазақстан республикасының екі дүркін чемпионы болдым. Қазақстан чемпионаты өткеніне мақсаты командар
құрама команда жасөспірімдер реттелді. Енді алмызда енді үлкен жарыстар бар, халықаралық турнирлер бар. Соған енді мына чемпиондар соған дайындалады. Кешке шығарылым реті осындай, ауа райының демеушісі Сұлтан Плаза 5 жұлдызды қонақ үйі. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағай. Әр адамның өмірінде ерекше маңызды күндер мен айшық тоқиғалар болады. Балрум банкет залы үйлену тойы мен қыз ұзатуға, мерей тойға және басқа да салтанатты іс-шараларға таптырмас орын. Сіздер үшін жаңартылған мәзір, үздік аспаздар, мінсіз қызметкерлер және бағалары 3500 теңгеден басталады. Сыйлыққа фотосессия және 5 жұлдызды Сұлтан Плаза қонақ үйіндегі номер. Балрум банкет залында ұмытылмастай мереке өткізіңіздер. Арал ауданында күндіз 22, түнде 12 градус нөлден жоғары. Қазалыда ауа температурасы күндіз 24, түнде 13 градус жылы болады. Байқоңыр қаласында күндіз 25, түнде 14 градус жылыны көрсетеді. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 25, түнде 14 градус жылы. Жалағашта ауа температурасы күндіз 26, түнде 15 градус жылы болады. Сырдарияда күндіз 27, түнде 16 градус нөлден жоғары. Шиелде күндіз 30, түнде 18 градус жылы болады. Жаңақорғанда ауа температурасы күндіз 31, түнде 19 градус нөлден жоғары. Қызылордада күндіз 28, түнде 17 градус жылы болады. Ақш доллары 378 теңге 93 тиын. Евро 423 теңге. Ресей рублі 5 теңге 87 тиын. Қытай юані 54 теңге 82 тиын.